Антон Семенович Макаренко атындағы номер 6 мектебінің 5 сынып оқушысы Арыков Алихан. Ғабдолла Тоқай. Қарлығаш. Көктемде көрдім құстың қалғымасын, қарлығаш сен емес салды ұясын. Сірә, сол салған ұя дұрыс болар, бағуға балапанын кірісті олар. Қысқасы, өсіп жатты балапандар, жылы ұя жып-жылы бір алақанда. Бала деп, балапан деп алаңдайды, жем тасып ертелі-кеш демалмайды. Алдынан терезенің жүз өтеді, түн болса ұяларын күзетеді. Астына тығып, басын қанатының, ұйқысыз өткізеді шала түнін. Мейлі, жаңбыр жаусын, күн сусын, ешқашан тоқтатпайды ол жұмысын. Күнде де қарсы алады шырқап таңын, ерте кеш жалғыз ғана ұрпақ қамын.